Көкшетаудағы Қажымұқан спорт кешенінде жасөспірімдер арасында кәсіпқой бокстан Ақмола облысының іріктеу турнирі өтті. Өңіріміздің бірнеше аймағынан келген өрендер шаршалаңда шеберлік көрсетіп, күштілері жеңіске жетті. Жарыстың ашылу салтанаты кәсіпқой бокстың ережелеріне сай еді. Көкшетауда тұңғыш рет ұйымдастырылған шараға 7 боксшы қатысты. Олар әуесқойлар арасында сан мәрте жеңіске жеткен өрендер болатын. Міне осы жасөспірімдер 4 раунд бойы шайқасады. 4 раунд шаршаланың ішінде маңдай тертуге оңай емес. Бұған физикалық күш қуат керек. Бір қуанарлығы біздің осы жерлес боксшылар бокстың әдіс айлаларын, кәсіби бокстың тактикасын меңгеріп келе жатыр. Көкшетау қаласының іргесіндегі боксшылар ауылы танып кеткен Қызыл таңнан қанат қаққан Қорғанбек Балтин бүгіндері Степногорск қаласындағы Бүгінбай батыр атындағы спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп интернатта оқып жүр. Ол кәсіпқой боксқа тұңғыш рет қатысып, 46 келі салмақта жеңімпаз атанды. Осы кәсіпқой боксқа 3-4 айдан бері дайындалып келе жатырмын. Бүгін міне жеңімпаз атандым, 2 жекпе-жек өткіздім. Бұл жекпе-жектерімді ағайларыма арнаймын, Мағзым ағай және де Әділбек ағай. Міне солардың арқасында осы жеңіске жеттім. Әрине кәсіпқой бокс әуесқой бокстан қарағанда қиынырақ. Бұл мұнда 4 раундтан бокстасақ, дыхание өте маңызды. Және шоу көрсетуге де болады. Сау кесілген кәсіпқой бокстың болашақта бұқаралық сипатқа ие болары хақ. Осы турнирде жеңіске жеткен спортшылар алдағы айда Қосшы қаласында өтетін солтүстік дивизионның іріктеу жарысына қатысады. Бұл турнир алғаш рет біздің Ақмола облысында бүкіләлемдік WBC боксшылар кеңесінің аясында өтті. Кәсіпқой бокстың барлық ережелерін, қағидаларын қатаң сақтадық. Жасөспірімдердің қызығушылығы қуантты. Енді ғана дамып келе жатқан кәсіпқой бокстың өтуіне спорт жанашырлары Дмитрий Юнитин, Нұрлан Сайдалин, Астан Төлегенов, Жандос Сайдалин және Дастан Әкімов қол ұшын созды. Облыстық дене тәрбиесі және спорт басқармасы бізді қолдап отыр. Демек кәсіпқой бокстың Ақмола облысында бұқаралық сипат аларына сенуге болады. Өз салмақ дәрежелері бойынша Шучинск қаласынан Ерсайын Сағынтай, Рауан Сырымов, Исмаил Батаев жеңіске жетті. Сондай-ақ Степногорск қаласынан Станислав Ванагас және Қосшы шаһарынан Анжар Ерханов чемпион атанды. Алдағы жауапты жарыстарға іріктеліп алынған боксшылар оқу жаттығу жиынына шақырылады. Қалымбек Мұхамеджанов, Жүрсін Өмірзақ, Бекжан Төлебек, Көкше, ақпарат спорт.